ал Пакистанда жарық қайта берле бастады Мұна бірер сағат бұрын осы елдің энергетика министрі хуррам Дастрик мәлімдеді ол электр желінің істен шығуына салаға инвестицияның тартылмауы себепші екенін айтқан еді бұл жағдайда мемлекеттің сабақ алғанын да атап өтті 220 миллиондай халқы бар Пакистанда күні кеше энергетикалық дағдарыс орнаған еді зауыттар мен фабрикалар әліметтік орындар электр қуатынан ажырап компьютерлер өшіп қалды миллиондаған адам зардап шекті